Батыс Қазақстанда демалыс күндері қоғамдық көлік қозғалысы тоқтайды. Мейрамхана, дәмхана, базар жабық болады. Саябақ ашық болғанымен аттракцион жұмыс істемейді. Жаңа тәртіп бүгіннен бастап күшіне енді. Өйткені өңірде эпидахуал нашарлап кетті. Облыстық аурухана стационарында бос орын қалмады. Барлық нау сауда үйлері, одан қонана тамақтану орындарын бәрі сенбі жексенбі тоқтатылады. Мына діни объектілер, спорттық үлкен залдар бар, фитнес залдар бар, жүзу бассейндері бар. Барлық объектілер сенбі жексенбі күні жаңағы ашық барма жоқ па оған қарамастан өз жұмыстарын тоқтатуға тиісті. Маңғыстауда да шектеу шаралары күшейтілді. Халыққа қызмет көрсету орталықтары 5 күндік жұмыс тәртібіне көшті. Сенбі жексенбі жабық, өңірдегі инфекциялық стационарлар 66% толған.